Ассалаумағалейкум, мұсылмандар. Сұрақтарыңызға жауап берейін деп көптен бері сұрап жүрсіздер. Видеоға түсіп, бізге рекомендация, инструкция жасап берші. Қазір мен Құранменен қалай емдейтінімді және өзім қалай емдейтінімді сіздерге зікірменен қалай емдейтінімді көрсетіп берейін. Мен зәм-зәм суымен емдеймін негізі. Бірақ зәм-зәм болмайтын болса, жай суменен емдеуге болады. Бір банкіге не бір үлкен кружкаға су құйып алыңыздар да, былай істейсіздер. Алдыңызға қойасыз, не қолыңызға ұстап отырасыз, сосын былай аузу биллахи минаш шайтани ражим, бисмиллахи рахмани рахим. Одан кейін фатиханы оқисыз, деп үшкіресіз, түкірмейсіз. Жай ғана кішкене ептеген түкірік аралас болса, онда тұрған ештеңе жоқ. Дейсіз үшіріп. Фатиханы оқимын, сосын аятыл күрсін оқимын, сосын үшіріп деймін. Одан кейін кафирунды оқимын, үшіріп деймін. Сосын ықыласты, сосын насты, фәлақты оқып, сосын әрбіріне деймін де, сосын Садақаллахул ғазим, Субхана раббика раббил иzzати амма ясифун, ва саламун алал мурсалин, алхамдулиллахи раббил аламин деймін. Аллахқа дұға жасап, ем-шипа беруін сұрап, сосын тағы да әрбір айтқан сайын деп үшкіріп отырамын. Содан кейін аузыма суды аламын, құйып алып, бір көп емес, орташа құйып алып, содан кейін ауырып отырған адамды алдыма отырғызамын да, Құран оқыған кезде алдымда отырып, соған деймін да, бетіне түкірім, үшкірім, сосын теріс қаратып қойып, деймін, сосын үстіне басынан жоғары қарай тағы да үшірім. Одан кейін тағы да суды аламын да, тағы да Құранды оқимын, ықыласты үш рет оқимын, фәлақты үш рет оқимын, насты үш рет оқып, әрбір сүреден кейін деп үшкіріп отырып суға. Содан кейін болғаннан кейін керемет бір аят бар. Уаққул робби аузубика мин хамазати шаятин, аузубика робби айяғдырунды. Шайтаннан, жын шайтаннан қорғануын сұрайды Аллахтан. Осыны деймін. Содан кейін тағы да жаңағыдай дұғаларымды оқып, әрбіріне соғып тағы да жаңағыдай алдына бетіне, артына, сосын басына үшкірем. Егер мүмкіндік болса, еркек адам болса, не балалар болса, көйлектен майкадан шешіп тастаған дұрыс. Егер әйел адам болса, енді еркексіз енді киімін шешпейді, сол киімнің үстіне үшкірем. Содан кейін үшінші рет тағы да әл-фатиханы оқимын, сосын кафирунды оқимын, сосын ықылас, фәлақ, насты оқып, тағы да жаңағыдай үшкірем. Осылай үш рет. Сосын үш күн қайталаймын. Ең кемінде үш күн. Егер көбірек істесеңіздер, онда тіпті жақсы болады. Ал енді өзім қалай емдейтінім туралы, жаңағына мысалы суды емдеп үшкіріп болғаннан кейін, қолымды алып, мен емдейтініне маған үшкіретін ешкім жоқ болғандықтан, өзім деп аламын да, басымнан бастап былайдан жағып шығып суды. Түстен бүйтіп олай-олай. Сосын тағы да бір ем бар, зікірменен емдейтін. Тағы да міне, алақанымды жаямын да, аузу биллахи минаш шайтани ражим, бисмиллахи рахмани рахим деймін. Деп, содан қолымды ауырған жеріме қоямын. Мысалы, бүйрегім ауыратын болса, бүйрекке қоямын. Асқазан ауыратын болса, асқазанға былай қоямын. Тағы да былай да қоям, кеудеге қоям, бүйтіп қоям, әлі тұрып, мойынға қоям. Содан кейін зікір жасайым. Субханаллахты 33 рет, Алхамдулиллахты 33 рет, Аллаху акбарды 33 рет, сосын ля иляха илаллахты 33 рет оқып, содан кейін денемдегі ауырып тұрған жерімде ойменен белгілеймін. Мысалы, қара түске, не сұр түске ауырып ұстап тұрған кезде болып, соны бүйтіп алып шығып істеп. Лақтырып жібердім.
өзімнен былай. Бүйтіп аламын да, іште бүйрек тұрса, осылай лақтырып жіберемін. Ауыр өзімнен өзіп кетті. Адам болмау керек бұл жақта. Солай лақтырып жіберсеңіздер, мен өзіме неше жыл болды, міне солай ауруының бәрінен міне осылай емдедім. Аллах бәріңізге ем-шипа, күш-қуат, денсаулық, жеңілдігін, тыныштығын берсін, ауырмаңыздар. Егер көмек сұрасаңыздар, көмекті, шипаны тек Аллах қана береді, сондықтан басқа ешкімге сенбей, тек жалғыз Аллахтан ғана көмек сұраңыздар.